Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – пысықтау және қортындылау, яғни қозғалысқа берілген есептерді шығаруды қортындылаймыз. Бүгінгі сабақта алған біліміңді қортындылайсыңдар. Қозғалысқа берілген есептерді қарастырғанда, өзара байланысты және тәуелді үш шаманы атап берейік. Қашықтық дегеніміз – қандай да бір нысаннан екінші нысанға дейінгі ара қашықтық. Жылдамдық – уақыт бірлігі аралығында жүріп өткен жол. Уақыт – бір нысаннан екінші нысанға дейін қозғалыста болған дененің жолға жұмсаған уақыты. Қашықтықты табу формуласын есімізге түсірейік. Қашықтықты табу үшін қозғалыс жылдамдығын уақытқа көбейтеміз. Жылдамдықты табу формуласын есімізге түсірейік. Жылдамдықты табу үшін арақашықтықты уақытқа бөлеміз. Уақытты табу үшін арақашықтықты қозғалыс жылдамдығына бөлеміз. Қозғалысқа берген есептерді қарастырайық. Автокөлік сағатына 90 км жылдамдықпен қозғалды. Осы жылдамдықпен 4 сағатта қандай арақашықтықты жүріп өтеді? Арақашықтықты табу формуласын есімізге түсіреміз. Арақашықтықты табу үшін қозғалыс жылдамдығын уақытқа көбейтеміз. Демек, 90 мен 4 сандарының көбейтіндісі 360-қа тең. Ендеше, автокөлік 360 км арақашықтықты жүріп өткен екен. Ғарыш кемесі 20 секундта 180 км арақашықтықты ұшып өтетін болса, 1 секундтағы қозғалыс жылдамдығы қандай болмақшы? Қозғалыс жылдамдығын анықтау үшін арақашықтықты уақытқа бөлеміз. Яғни, 180 мен 20-ның бөліндісі 9-ға тең. Демек, ғарыш кемесінің қозғалыс жылдамдығы секундына 9 км екен. Трактор қозғалыс жылдамдығы сағатына 10 км. Осы жылдамдықпен 90 км арақашықтықты жүретін болса, осы арақашықтықты жүріп өту үшін қанша уақыт жұмсайды? Уақытты табу формуласын есімізге түсіреміз. Уақытты табу үшін арақашықтықты қозғалыс жылдамдығына бөлеміз. Яғни 90 мен 10-ның бөліндісі 9-ға тең. Демек, трактор 90 км арақашықтықты 9 сағатта жүріп өтетінін анықтадыңдар. Жылдамдықты көрсетілген өлшем бірлігіне өрнектейміз. Велосипедшінің қозғалыс жылдамдығы сағатына 24 км. Осы аталған қозғалыс жылдамдығын өрнектеуіміз керек. Яғни, километрді метрге, сағатты минутқа өрнектеуіміз керек. 1 километрде 1000 метр болғандықтан 24-ті 1000-ға көбейтеміз. 24000. 1 сағатта 60 минут бар. 24000 мен 60-тың бөліндісі 400-ге тең. Демек, велосипедші минутына 400 метр қашықтыққа бара алады екен. Атлет минутына 120 метр арақашықтыққа барады. Ендеше, 1 секундта қанша метр арақашықтыққа жүгіріп өтетінін анықтауымыз керек. 120 метрдің өзін жазамыз. 1 минутта 60 секунд бар. 120 мен 60-тың бөліндісі 2-ге тең. Демек, атлет 1 секундта 2 метр арақашықтықты өтеді екен. Теңдеулерді шеш. Берілген теңдеуге назар аударамыз. Күрделі теңдеу. X азайғыш. 56 мен 2-нің көбейтіндісі азайтқыш. 850 айырма. 56 мен 2-нің көбейтіндісін анықтау нәтижесінде күрделі теңдеуді қарапайым теңдеуге айналдырып алдыңдар.
Белгісіз азайғышты анықтау үшін айырманың мәніне азайтқышты қосамыз. Нәтижесінде X-тің мәні 962 екенін анықтадық және тексердік. Келесі теңдеуге назар аударамыз. Күрделі теңдеу. Бірінші қосылғыш, екінші қосылғыш және 2000 қосындының мәні. 748 мен 205-тің қосындысын табу нәтижесінде күрделі теңдеуді қарапайым теңдеуге айналдырып алдық, яғни ықшамдадық. Екінші қосылғыш белгісіз. Белгісіз қосылғышты анықтау үшін қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз. Нәтижесінде X-тің мәні 1047-ге тең екенін анықтадық және тексердік. Кестеде берілген деректердің көмегімен есептер құрастырамыз. Автобус минутына 500 метр жылдамдықпен 6 минут жүретін болса, қандай арақашықтықты жүріп өтеді? Арақашықтықты қалай анықтаймыз? Қозғалы жылдамдығын уақытқа көбейті арқылы анықтаймыз. 500 бен 6-ның көбейтіндісі 3000-ға тең. Демек, автобус 6 минутта көрсетілген жылдамдықпен 3000 метр арақашықтықты жүріп өтеді екен. Автокөлік 434 километр арақашықтықты 7 сағатта жүріп өтті. Автокөліктің қозғалы жылдамдығын анықта. Қозғалы жылдамдығын анықтау үшін арақашықтықты уақытқа бөлеміз. 434 пен 7-нің бөліндісі 62-ге тең. Ендеше автокөлік 7 сағатта 434 километр арақашықтықты сағатына 62 километр жылдамдықпен жүріп өтеді екен. Экскаватор 96 километр арақашықтықты сағатына 48 километр жылдамдықпен қозғалды. Осы арақашықтықты жүріп өту үшін экскаватор қанша уақыт жұмсайды? Уақытты анықтау үшін арақашықтықты қозғалы жылдамдығына бөлеміз. 96 мен 48-дің бөліндісі 2-ге тең. Ендеше экскаватор көрсетілген арақашықтықты 2 сағатта жүріп өткен екен. Кері есептер құрастыр және оларды шығар. Спортшы минутына 100 метр жылдамдықпен жүгіреді. 2 километр жолды ол қанша уақытта жүгіріп өтеді? Уақытты қалай анықтаймыз? Арақашықтықты қозғалы жылдамдығына бөлу арқылы анықтаймыз. Яғни 2000 мен 100-дің бөліндісі 20-ға тең. Демек, спортшы көрсетілген арақашықтықты жүгіріп өту үшін 20 минут жұмсаған екен. Бірінші есепте белгісіз болып тұрған уақытты анықтадық. Енді екінші есепте уақыт белгілі, арақашықтық белгілі, жылдамдықты белгісіз мәлімет жасаймыз. Жылдамдықты анықтау үшін арақашықтықты уақытқа бөлеміз. Яғни 2000 мен 20-ның бөліндісі 100-ге тең. Демек, спортшының қозғалы жылдамдығы минутына 100 метр екенін анықтадық. Үшінші есепте уақыт белгілі, жылдамдық белгілі, арақашықтық белгісіз. Арақашықтықты табу үшін уақытты жылдамдыққа көбейттік. 1000 мен 20-ның көбейтіндісі 2000-ға тең. Демек, спортшы 20 минутта минутына 100 метр қозғалыс жылдамдығымен 2000 метр арақашықтықты жүріп өткен екен. Бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Формулаларды пайдалана отырып, қашықтықты, уақытты, жылдамдықты табуға берілген есептерді шығардыңдар. Кері есептер құрастырдыңдар. Жылдамдықты көрсетілген өлшем бірлігіне өрнектедіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.
Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Қазына иесі кім?» Бүгінгі сабақта оқиғаны суреттер бойынша болжайсыңдар. Кейіпкерлердің іс-әрекеті мен мінез-құлқының өзгеру себептерін мәтіннен тауып бағалайсыңдар. Балалар, енді суретке қарайықшы. Балалар, не үшін жерді қазды деп ойлайсыңдар? Ойланып көрекші. Я, балалар, жерді екі бала қазып, ол жерге ағаш еккісі келді. Ал енді келесі суретке қарайық. Міне, балалар, өздерін көріп отырғандай, жерді қазып жатқан кезде, олар бір құмыра алтынды тауып алады. Балалар тауып алған алтынды қалай жұмсауы мүмкін? Өзің алтын тауып алсаң, қалай жұмсар едің? Осы сұрақтарға ойланып көрекші, балалар. Ендеше, балалар, қазір осы суреттерге байланысты мәтінді бірге оқиық. Аңсар мен Айдос жеміс ағашын егеміз деп жерді қаза бастайды. Бір кезде жердің астынан көп алтын тауып алады. Аңсар бұл алтынды мұқтаж жандарға бөліп бергісі келді. Ал Айдос бұл алтынға көп кітап сатып алып, балаларға таратуды ұсынды. Олар бір мәмілеге келе алмай таласып қалыпты. Міне, балалар, осы мәтіннің оқиғасына ұқсас, бүгін біз сендермен ғажайып бақ ертегісімен таныс боламыз. Алдымен мен сендерге ертегінің бірінші кіріспе бөлімін оқып берейін. Баяғы заманда Асан, Қасен деген екі дос болыпты. Екеуі де кедей адамдар екен. Асан ұлтарақтай жеріне егін егіп, Қасен өзінің азғана малын бағып, күндерін көріпті. Екеуінің де әйелдері қайтыс болған екен. Асанның бар жұбанышы, ай десе аузы, күн десе көзі бар сұлу қызы. Қасеннің үміті ер жетіп қалған қайратты баласы болады. Міне, балалар, мәтіннің кіріспе бөлімінен Асан мен Қасен деген екі дос туралы оқып таныстық. Ал енді келесі бөлімді оқып берейін. Бір жылы көктемде Асан егін салуға қамданып жатқанда Қасен жұтқа ұшырайды. Қыс аяғы қатты болып, азғана малы қырылып қалады. Көзінің жасы көл болып, Қасен досына жылап келеді. Асан, сенімен қоштасайын деп келдім. Малым қырылып қалды. Енді қайыр сұрап, тентіреп кетем де дейді. Бұл сөзді естігенде, Асанның да көңілі босап, досын құшақтап тұрып, екеуміз жан жолдас едік қой. Менің егіндік жерімнің жартысы сенікі болсын. Қолыңа кетпен алып, тырбанып тіршілік қыл дейді. Сол күннен бастап, Қасен де егін салып, тіршілік етеді. Міне, балалар, бұл бөлімнен Қасеннің қиындыққа ұшырап, ол қиын кезде Асанның өзінің досына қол ұшын созғаны жайлы оқып таныстық. Ал енді келесі бөлімді оқып танысайық. Күн артынан күн, ай артынан ай өтеді. Бір күні Қасен өзінің жерін қазып жүріп, кетпенінің темірге тигенін байқап таң қалады. Бұл не ғажап екен деп тереңдетіп қазып жіберсе, ішіне толтырып алтын салынған бір қара қазан көрінеді. Қасеннің қуанышы қойнына сыймай, қазанның құлағынан сүйрей, досының үйіне қарай жүгіреді. Сүйінші, Асан, деп айғайлайды жүгіріп келе жатып. Сүйінші, үлкен олжалы болдың. Мен сенің жеріңнен ішіне алтын толтырылған қазан тауып алдым. Енді кедейліктен құтылдың. Асан оны қуана қарсы алып, сенің адалдығыңды білем ғой, Қасен, бірақ ол алтын менікі емес, сенікі. Сен оны өз жеріңнен қазып алдың ғой деп жауап береді. Оған Қасен болмай, мен де сенің пейілің кең, мейірімді кісі екеніңді білем ғой, Асан. Сен маған жеріңді берген мен, жеріңнің астындағы қазынасын берген жоқсың ғой дейді. Бірақ Асан да көне қоймайды. Ардақты досым, жердің асты үстіндегі қазынаның барлығы сол жерге маңдай терін тамызып, еңбек еткен адамдыкі дейді. Алтынды алғысы келмей, екеуі ұзақ таласады. Міне, балалар, ертегінің бұл бөлімінен Асан мен Қасеннің тауып алған қазыналары жайлы оқып таныстық. Ал енді келесі бөлімге көшейік. Ақыры Асан мынандай шешім айтады. Таласты қоялықшы, Қасен. Сенің ұлың бар, менің қызым бар. Балалардың көңілі жарасып жүр ғой.
сол екеуінің басын қосайық та, алтынды соларға берейік. Тым болмаса, балаларымыз қиыншылық көрмесін дейді. Міне балалар, ертегінің соңынан біз Асан мен Қасеннің алтын дауын қалай шешкені жайлы оқып таныстық. Ал енді балалар, осы бүгінгі оқып танысқан ертегіміз ертегінің қай түріне жатады? Тұрмыс салт ертегісі ме? Қиял ғажайып ертегі ме? Әлде жануарлар туралы ертегі ме? Ойланып көрейік. Я, балалар, ғажайып бақ ертегісі қиял ғажайып ертегіге жатады екен. Бұл ертегіде кедей кепшіктер жоқшылықтан, жұттан әптен қиналған шақта осындай бір қазан алтын тауып алсам, ол алтынға үлкен бақ салсам деп армандайды. Осындай армандарынан туған ертегі екен. Ал енді, балалар, осы ертегінің кейіпкерлері Асан мен Қасеннің қандай қасиеттері сендерге ұнайды? Я, Асан мен Қасен ең алдымен еңбекқор, мейірімді, кеңпейіл және де адал дос екен. Олай болса, балалар, осындай еңбекқорлық, мейірімділік, кеңпейілділік және де досқа адал болу деген қасиеттер әр адамның бойынан табыла білуі керек қасиеттер. Осыны ұмытпаңдар, балалар. Ал енді, балалар, естеріңде болса, біз сабақтың басында суреттерге қарай отырып мәтін құрағанбыз. Енді осы мәтінді өзіміз оқып танысқан ғажайып бақ ертегісімен салыстырып көрейік. Алдымен авторларына тоқталатын болсақ, біз сурет бойынша мәтінді өздеріңмен бірге құрадық. Ендеше авторы оқушылар болып табылады. Ал енді ғажайып бақ ертегісінің авторы белгісіз, өйткені бұл ауыз әдебиетінің бір түрі болғандықтан ауыздан ауызға тарап осы уақытқа жеткен ертегі екен. Ал енді келесі кейіпкерлеріне тоқталайық. Біздің құраған мәтіннің кейіпкері әрине Аңсар мен Айдос. Ал енді ғажайып бақ ертегісінің кейіпкері Асан мен Қасен. Ал енді оқиғаның басталуына келер болсақ, мәтін қалай басталды? Жер қазу жұмысынан басталды. Ал енді ғажайып бақ ертегісі егін егіп, мал баққаны туралы әңгімелеумен басталды. Ал енді оқиғадағы мәселенің шешіміне келсек, біздің құраған мәтінімізде шешімі жоқ, таласпен аяқталды. Ал ғажайып бақ ертегісінде алтынды балаларына бөліп бермек болды. Міне, балалар, біздің оқып танысқан ғажайып бақ ертегісі мынандай жоспар бойынша әңгімеленді. Ертегінің бірінші бөлімінде біз екі дос Асан мен Қасен туралы оқып таныстық. Ал енді екінші бөлімде Қасеннің басына түскен сынақ туралы оқыдық. Ал үшінші бөлімде Асан мен Қасеннің тауып алған қазынасы жайлы оқыдық. Төртінші бөлімде алтынға байланысты дау туралы оқып танысақ, соңғы бөлімде даудың шешімі қалай болғанын оқыдық. Ендеше, балалар, қиындықта қол бергеннен асқан берік достық жоқ дейді. Бүгінгі ертегіні оқи отырып, сендер өз достарыңа қашанда қол ұшын беру керек екенін түсіндіңдер. Халқымыз бейнетсіз дәулеттің рахаты жоқ деген. Еңбексіз құраған дәулет жабысқан емсіз дертпен тең дейді. Ендеше, балалар, қашанда еңбексүйгіш бола білейік. Сонымен, балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта шығармадағы оқиғаны суреттер арқылы болжадыңдар, кейіпкерлердің іс-әрекетін мәтінге сүйене отырып бағаладыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды, келесі кездескенше сау болыңдар, балалар. Добрый день, дорогие ребята! С первыми лучами солнца я вам желаю удачного, доброго дня! Итак, начнем. Тема урока «Доброта» – это навеки украшение человека. Сегодня на уроке
Вы научитесь понимать ключевые моменты в коротком тексте, содержащем незнакомые слова. Будьте строить правильные речевые высказывания. Научитесь использовать падежные формы местоимений. Прослушайте стихотворение замечательного поэта Генриха Акулова. «Добрых людей, как всегда, не хватает. Добрых людей, как всегда, дефицит. Добрых людей не всегда понимают. Сердце у добрых сильнее болит. Добрые щедро больным помогают. Добрые дарят тепло и уют. Добрые в ногу со слабым шагают. И никакого спасибо не ждут». Как вы думаете, ребята, о чем мы будем говорить сегодня? Конечно, о доброте и добрых делах. Добро – это все хорошее, светлое. Его можно сравнить с мамой, солнышком, улыбкой. Согласуйте слово «добрый» с существительными. Посмотрите внимательно на экран. К какой части речи относятся выделенные слова? Вспомните правило. Слова, которые обозначают признаки предметов и отвечают на вопросы «какой», «какая», «какое», «какие», называются именами прилагательными. Имя прилагательное – это часть речи. Выделенные слова относятся к имени прилагательному, потому что отвечают на вопросы. Какой? Добрый. Какая? Добрая. Какое? Доброе. Какие? Добрые. Ставьте в текст местоимения, которые находятся на экране. Вот они, ваши слова, подсказки. Проверьте себя. Я еще не умел говорить, а мама понимала меня без слов. А потом мама научила меня говорить, ходить. Мама прочитала мне первую книгу. Мама всегда была рядом со мной, и все, что я видел, все, что окружало меня, как бы начиналось с мамы. Итак, перед вами на экране два текста. Прочитайте оба текста, определите, к какому типу текста они относятся. Наша школа. Я учусь в 4-м классе. Девочки в нашем классе умные, красивые, послушные. Мальчики смелые, озорные и любознательные. Все ребята в нашей школе добрые, отзывчивые и трудолюбивые. Всегда помогают друг другу. Нам нравится учиться в нашей школе. Следующий текст называется «Доброе дело». Как-то раз Сережа и Юра возвращались по зимней дороге с большого праздника. Вдруг Сережа увидел двух птичек. Лежали они на обочине дороги, еле живые. Птички погибнут от мороза. Надо взять их домой. Они опять оживут. Так решили мальчики. Они принесли птиц домой. Мальчики сделали доброе дело. Ребята, чтобы определить правильно тип текста, посмотрите на экран. Перед вами таблица. Типы текста. Повествование, описание, рассуждение. Вопросы, которые можно задать к тексту. И признаки этих типов текста. Ответьте на вопрос. Что объединяет два текста?
В обоих текстах говорится о послушных и добрых детях. Чем отличаются тексты? Текст «Наша школа» относится к типу текста «Описание», потому что в тексте говорится об учениках и об их качествах. К тексту можно задать вопрос «Какой?» либо «Какие?». Текст «Доброе дело» относится к типу текста «Повествование», потому что в нем рассказывается о событии. К тексту можно задать вопрос «Что? Где? Когда?». Ребята, составьте тонкие и толстые вопросы по второму тексту. Для того, чтобы понять, какие это вопросы, мы обратимся к нашей таблице. Свои вопросы вы можете начать с этих слов. В первой колонке указаны слова для формулировки тонких вопросов. Во второй колонке мы начнем свои тонкие, толстые вопросы с этих слов. Итак, какие вопросы у нас получились? Тонкие вопросы. Откуда шли ребята? Кто первый увидел птичек? Толстые вопросы. Как вы думаете, почему ребята решили взять с собой птенцов? Подумайте и оцените поступок Сережи и Юры. Молодцы, ребята, вы справились с этим заданием. Следующее задание – прием «Незаконченное предложение». Попробуйте закончить эти два предложения. Итак, доброе дело добром отзовется. Доброта украшает человека. Как вы понимаете эти выражения? За добро добром платит. Тот, кто делает добро себе. Добрый человек становится богаче и красивее душой. Ребята, что мы сегодня узнали? Чему научились? Вы научились понимать ключевые моменты текста, строили речевые высказывания, умеете различать типы текстов, использовали в речи прилагательные, местоимения, смогли дать оценку поступкам героев. Оцените себя с помощью фразы. Урок полезен, все понятно, лишь кое-что чуть-чуть неясно. Еще придется потрудиться, да, трудно все-таки учиться. Добро или доброе дело, оно само себя хвалит. На этом мы завершаем урок. Я с вами прощаюсь. До свидания.